Адамдар мені білмейді деп қапаланба. Мен адамдарды білмеймін деп қапалан. Тек әйелдермен және арам адамдармен жұмыс істеу қиын. Олармен жақындассаң, тыңдаудан қалады. Олардан алыстасаң, олардың тарапынан жек көру туғызасың. Басқарудың 4 жексұрын тәсілі: тәрбиесіз өлтіру, қаталдық, ештеңе жасамастан жұмыстан нәтиже талап ету, зорлық, бұйрықты орындау мәселесіне дейін кешіктіру, қарақшылық, еңбекақы төлеуде сараңдық жасау, ұсақтық. Егер билеуші ел әдет-ғұрпын жақсы білетін болса, оған басқару оңай. Ең үлкен саясат – тәрбие. Азамат жігіт қанша турашыл, қайсар болғанымен қасарыспа болмайды. Өзгелердің бақытсыздығы туралы көп ойланатын адам өз басына түскен бақытсыздықты оңай көтереді. Адамдар неге жақсы әуендерді тыңдайды? Неге кітап оқиды? Өйткені барлығы жанын емдегісі келеді. Болмысын қалыптастыруды қалайды. Барлығы әлемнің шындығынан жанын тазалайды. Жақсы әуен, жақсы кітап сенің басыңдағы жағдайды бір сәтке болса да ұмыттырады. Жақсы өмір сүру үшін өмір бойы басшылыққа жарар бір ауыз сөз – кешірімді болу. Өмірге өшпенді кісілерді тыңдау, олармен араласып тұру өз қылмысыңның басы. Егер өмір туралы аз білсек, сонда өлім туралы біз не білеміз? Танымның 3 жолы бар. Ең оңайы еліктеу, ең ащысы тәжірибе, ең мәртебелісі ойлау. Мақсатыңыз қол жетімсіз екеніне көзіңіз жеткен кезде, мақсатыңызды емес, әдісіңізді ауыстырыңыз. Нағыз азамат парызын білер, пасық жандар пайда іздеп жүрер. Мейірімді еркек тойғанша тамақ жеп, бай болуды мақсат тұтпайды. Ол істі көп тындырады, бірақ аз сөйлейді. Ізгі адамдармен әңгімелескенде, ол өз кемшіліктерін өзгертеді. Маған айтып берсең, ұмытып қаламын. Көрсетсең, есімде сақтаймын. Өзіме жасатсаң, үйренемін. Кеңпейілдік таныту мүмкіндігі туып тұрса, ол жағынан ұстазыңызға да жол бермеңіз. Достарыңмен қатынаста тек олардың қолынан келетін іс істеуге кеңес бер. Оларды жақсылыққа жетеле, әдептілікті бұзба. Бірақ нәтижеге жетуге үміт жоқ жерде әрекет жасама. Өзіңді кемсітілген жағдайға жеткізбе. Үндемеу ешқашан сатпайтын ұлы іс. Адамгершілігі барлар басқаларға тірек болады. Осыны өздері де қалайды. Басқаларға жетістікке жетуге көмектеседі. Өзі де сол жетістікке жетуді қалайды. Текті адам кемшілікті өзінен іздейді. Ақылсыз өзгеден іздейді. Жақсы адамды көргенде оған теңелу жайында ойлан да, ал жаман адамды көргенде өз-өзіңді зертте. 15 жасымда мен білімге бет бұрдым. 30 жасымда бағынышсыз тұрмысқа қол жеткіздім. 40 жасымда күмәннан арылдым. 50 жасымда көктің еркін таныдым. 60 жасымда шындық пен өтірікті ажырата бастадым. 70 жасымда жүрегімнің қалауына ере бастадым. Егер әйел 2 еркекпен бірдей ұйықтаса, онда ол жақын арада сұлулығынан айырылады. Адамдарды үйретпей соғысқа аттандыру, оларды сатып кету деген сөз. Алысты көре білмейтін адам жанындағы пәлені де байқамайды. Сіздің қанша іс істегеніңіз маңызды емес, маңыздысы қаншалықты пайдалы болғандығыңда. Барлық ұсақ түйек байқалады. Барлық құпия ерте ме кеш пе мәлім болады. Алысты көре білмейтін адам жанындағы пәлені де байқамайды. Ең даналар мен ең ақымақтар ғана
өзгермейді. Біз теңізге тамған тамшыдай ғана ақыл тыңдаймыз. Есесіне оны шелектеп таратамыз. Орта жол даналыққа ең жақын нүкте. Оған жетпеу одан да асып кеткенмен бірдей. Халықты күштеп тыңдатуға болады, оны білімге зорлай алмайсың. Қарағай күн суыған сайын қатая түседі. Өмір бойы басшылыққа алып өтетін сөз бар ма? Бар, ол кішіпейілділік. Қате деп түзелмейтін қателерді ғана айтамыз. Құрметті оқырман, видео ұнаса лайк басып комментарий қалдыра кетіңіз. Және де арнамызға тіркеліп алуды ұмытпаңыз.